Сенат жахандық жасыл өсу институтының құру жөніндегі келісімді ратификациялы туралы заң қабылдады. Қазір 2060 жылға дейінгі көміртекті бейтараптық стратегиясы әзірленіп жатыр. Бұл өнеркәсіп салаларының ең озық қолжетімді технологияларға көшуіне жол ашады. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев бұл келісім елімізде жасыл экономика моделін енгізу ісін де жеделдетеді дейді. Келісім аясында халықаралық ғылыми зерттеу орталығы ұлттық жоспарларды әзірлеуде қолдау көрсетпек. Осы арқылы бұл салаға тиісті инвестиция тартылып, көміртекті жобалар енгізіледі. Қабылданған заң жаһандық жасыл өсу институтының серіктес елдермен экологиялық технологияларды дамыту саласында тәжірибе алмасуға жол ашады. Сол арқылы Қазақстанды теңгерімді және тұрақты дамытуға өз үлесін қосады деп сенеміз.